Байқасаңыздар, әлемнің автомобиль шығаратын алпауыттары аз объемды, бірақ та қосалқы ауа арқылы күш беретін турбиналы автокөліктерді қаптатып жатыр. Біздің елде де көп қазақ мініп марқайып жүрген Chevrolet, Kia, Hyundai және де басқа да маркалы жаңа кезеңнің жаңа автокөліктері бар. Сондай автокөлік қозғалтқыштарында, яғни аз объемды, бірақ турбиналы қозғалтқыштарда LSP эффектісі болады. LSP ағылшыннан қазақшаға тікелей аударған кезде цилиндрдегі бензиннің төменгі айналымда уақытынан бұрын жанып кетуі. Яғни цилиндр жоғарыдан төмен қарай түскен кезде қабырғада қалып кеткен маймен араласып бензин жанады, яғни уақытынан бұрын жанады. Жанғаны былай тұрсын, кішігірім жарылыс болады. Бұл жарылыс поршынның немесе кольцы сақинаның зақымдануына, тозуына, сынып кетуіне әсер етеді. Бұл мәселелердің алдын алу үшін арнайы инженерлік институттар ұсынған допусктар бар. Яғни бұндай қозғалтқыштарға қандай допусктағы майларды құю керек, сол жайлы тарқатып айтамын. General Motors компаниясы өзінің автокөліктерінде LSP эффектісі жиі тіркелгендіктен, өзінің автокөліктеріне Dexis 1 Gen 2 деген допуск ойлап тапты. Ал Илсак инженерлік институты 2019-да шыққан GF6 допускісін LSP талаптарына сай келеді деп ұсынды. Бұл кезде API инженерлік институты құр қарап жатқан жоқ. Ол да 2018-де шыққан SM Plus LSP-ге лайықты сәйкес келетін допуск болса да, қояр да қоймай SP допускісін шығарды. Яғни 2020-ның мамырында шыққан SP допускісі 2018-де шыққан SM Plus допускісі LSP талаптарына сай келеді. Тоқалдан туғандай болып қалмайын деген ASEA инженерлік институты осы LSP эффектісіне арнайы A7, B7 допускісін ұсынды. Қорыта келсек, сіздің қозғалтқышыңыз мен айтқандай аз объемды турбиналы қозғалтқыш болса, онда май ауыстырған кезде құятын майыңыздың сыртынан мына допусктарды іздеңіз. Илсак GF6, API SM Plus SP, ASEA A7, B7 және General Motors компаниясының арнайы шығарған допускісі Dexis 1 Gen 2. Осы жазулар сіз құятын майдың сыртында, яғни канистраның сыртында болмаса, сізге құюды ұсынбаймын. Егер де көлігіңізге жаныңыз ашып, ұзақ мінгіңіз келсе, қозғалтқышыңыздың ресурсы ұзақ болсын десеңіз, сіздің көлігіңізді жарыққа келген заводтың айтқанын тыңдап, сіздің қозғалтқышыңыздың талаптарына сай келетін арнайы допускісі бар майларды құйыңыз.